Армысыр ардақты ағайын, эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Гүлназ Қаукен. Бүгінгі хабарымыздың басты жаңалықтарына тоқталып өтсек. Курчатов қаласында халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтуде. Шара радиациялық қауіпсіздік пен медицина тақырыбына арналған. Салық барлығына міндетті. Жаңа жылдан бастап өз-өзіне жұмыс істеп жүрген азаматтар зейнетақы, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру мен жеке кіріс салығын төлеуге міндеттеледі. Ресейдің үздік тауарлар Семейде, қаламызда ішіктер көрмесі өтуде. Мұнда ең сапалы теріден тігілген өнімдер қол жетімді бағамен ұсынылуда. Хабарымызды ел жаңалықтарынан бастаймыз. Қант диабетіне шалдыққандар дәрі-дәрмекпен толық қамтылды. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтты. Биылға арналған тізімге 48 түрлі дәрілік зат пен медициналық бұйым енген. Бұдан бөлек өңірлерден қант диабеті бойынша қосымша ақпарат түсіп, тағы 600 миллион теңге бөлінген. Ал келесі жылға қажетті барлық тегін дәрі-дәрмектер бойынша сатып алу алдағы айда өтеді. Ал қараша-желтоқсан айларында сатып алынған дәрі-дәрмектер өңірлердегі тиісті қоймаларға жеткізіледі. Бұл мақсатқа 203 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Сондай-ақ келесі жылдан баста барлық дәріханалардағы бағалардың алшақтығы заңмен реттелетін болады. Арнайы заң әзірлеп, қазіргі күнде ол еліміздің парламенті қарастырылып жатыр. Келесі жылдың бірінші қаңтардан бастап бүкіл елімізде аптекаларда, дәріханалардағы бағалары, дәрі-дәрмектің бағалары реттейтін механизмдер енгізіледі. Ал негізгі мәселе ол бір түрлі дәрі-дәрмекке бүкіл елімізде ең жоғары баға бекітіледі. Парламент Сенатының халықаралық қатынастар қорғаны және қауіпсіздік комитетінің төрайымы Дариға Назарбаева бастаған комитет мүшелері Семейдегі сапарлары барысында Семей инжиниринг зауыты мен Шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімдерінде болды. Депутаттар ауыр әскери техниканы жаңартатын кәсіпорынның қызметімен танысып, зеңбірек пен атыс қаруларының түрлерін көрді. Семей инжиниринг зауытында сенаторлар назарына әскери техникалар ұсынылды. Комитет мүшелері танк 72 мен БТР-80-нің мүмкіндіктерімен танысып, кәсіпорынның өндіріс цехтарын аралады. Мұнда әскери техниканы жаңғырту мен жөндеу бойынша негізгі бағыттар көрсетілді. Кәсіпорын жетекшісі мен министрлік өкілдері комитет төрайымы Дариға Назарбаеваға әскери техниканы қатарға қайта қосып қана қоймай, жаңғырту арқылы БТР-лар мен танкілердің мүмкіндіктерін жоғарылату үшін жасалатын жұмыстар жайлы баяндады. Бұдан кейін сенаторлар 28-738 әскери бөлімінде болды. Мұнда оларға қару-жарақтардың түрлері көрсетілді. Сіздердің назарларыңызға атыс қаруы мен арнайы тағайындалған барлау полкының оптикалық құрылғысын ұсынамын. ОВС-96 ірі калибрлі мерген винтовкасы. 1800 метр қашықтыққа дейінгі жеңіл бронды және бронды техникамен қарсыластың жасырынған жеке құрамын 1000 метрге дейінгі қашықтықта жоюға арналған. Сондай-ақ жоғары палата өкілдеріне саперлік бөлімдердің жаңа киімдері мен радиациядан қорғаныс заттары көрсетілді. Бұдан басқа сенаторлар назарына жеңіл бронды техника, дүркіндетіп ату жүйесі мен зеңбірек қарулары ұсынылды. Барлық әскери бөлімдерді жедел басқаруға мүмкіндік беретін командалық штабтық машиналар мен байланыспен қамтамасыз ету техникасы комитет мүшелерінің қызығушылығын тудырды. Сенаторлардың пікірінше, бүгінде қазақстандық әскердің дамуға және жауынгерлік дайындықты қолдауға әлеуеті жетерлік. Біз техниканы өз күшімізбен дайындауға көштік. Бүгін біз комитетпен әскери техникаларды қамтамасыз ететін зауыттарда болдық. Ол танкілер мен бронды көліктер мен өзге де әскери техникалар. Әскери бөлімдерде болдық. Қазірде артиллериялық бөлімнің аумағындамыз. Бізге көрсеткен техника өте жақсы. Жеке құрамда өте жақсы жаттыққан. Жеке құрамның дайындығы мен олардың әскери техниканы кәсіби түрде меңгеретіндігін оң бағалаған сенаторлар әскери бөлімдерді заманауи қару-жарақпен қамтамасыз етудің керектігін атап өтті. Ол өз кезегінде қазақстандық әскердің беделін көтеріп қана қоймай, еліміздің қорғаныс қабілетін нығайтуға көмек бермек. Эльмира Жүсінбекқызы, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы.
Елімізде 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, өзін-өзі жұмыспен қамтыған тұрғындар үшін бірыңғай жиындық төлемдер енгізілетін болады. Яғни ендігі кезекте тіркелмей, өз-өзіне жұмыс істеп, нәпақа тауып отырған азаматтар зейнетақы, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру мен жеке кіріс салығын төлеуге міндеттеледі. Осыған байланысты қаламызда құрылған арнайы жұмыс топтарының мүшелері жыл басынан бері еш жерде тіркелмеген 50 мыңға жуық адамды анықтаған. Бүгінде олармен ауқымды жұмыстар жүргізіліп, әзірлен үстіндегі жаңа заңның мақсаттары мен талаптары түсіндірілуде. Осы және өзге де мәселелер жайында баспасөз мәслихатында айтылды. Бас қосуға қала әкімінің орынбасары Надежда Шарова мен бірқатар жауапты орындардың өкілдері қатысты. Әкім орынбасарының мәліметінше ағымдағы жылдың басында шаһарымызда еш жерде тіркелмеген 47235 адам анықталған. Олардың қандай іспен айналысатындығын, төлем қабілеттері мен жұмыспен қамтуға байланысты мәселені анықтау мақсатында арнайы жұмыс топтары құрылған. Топ мүшелері олардың әрқайсысымен кездесіп, жағдайларымен танысып үлгерді. Тек мекен жайлары бойынша табылмаған 500 адаммен қазірде құқық қорғау органдары жұмыс істеуде. 47235 адамның мыңға жуығы өкінішке орай есептен шықпай еліміз бен қала аумағынан кетіп қалғандар. Бұдан бөлек олардың қатарында есептен шықпаған 133-ке жуық студент бар. Қазір біз бұл тізімдерді нақтылай отырып 78 студенттің шетелде, ал қалғандарының елімізде тұрып жатқандығын анықтадық. Бұдан өзге өмірден өткен адамдарды анықталды. Олардың құжаттары табылып тиісті органдарға ұсынылды. Қазірде олар базадан шығарылды. 47235 адамның жартысынан көбі бүгінде тиісті топтарға бөлінді. Оның 23 мыңы тиісті төлемдерді өздігінен төлеуге дайын, дейді Надежда Шарова. Олардың қатарында өздерін жұмыссыздар санатына енгізген тұрғындар бар. Төлемдерді аударуға дайын болғандарына қарамастан, әлі күнге дейін бірде-бірі қажетті соманы аудармаған көрінеді. Проблема заключается именно в этом. Мәселенің барлығы осыған келіп тіреліп тұр. Яғни адамдар жұмыс істеп түрлі қызметтерді ұсына отырып ақша табады. Бірақ не зейнетақы төлемдерін, не міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру төлемдерін аудармайды. Бұл өз кезегінде қандай мәселелерге әкеп соғатыны белгілі. Біріншіден, келесі жылдың қаңтар айынан медициналық қызмет түрлерін пайдалану кезінде қиындықтар туындайды. Бұған қоса, бұл азаматтар зейнет жасына келгеннен кейінгі қандай да мәселелерге тап болатыны жайлы ойланбайды. Естеріңізге сала кетсек, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру заңы келесі жылдың 1-ші қаңтарында күшіне енбек. Осыған байланысты медициналық қызметтердің барлық түрлерін пайдалану үшін жеке кірістерден тиісті салық төлемдерін аударуға жет. Бүгінде 3 бірдей салық жұмыспен қамтылғандармен қатар жұмыссыздар санатында болып, бірақ өз-өзіне жұмыс істеп жүрген азаматтарға да салынатын болады. Гүлназ Қаукен, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Курчатов қаласында 8-ші дәстүрлі халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция басталды. Шара Семей ядралық сынақ полигонының болашақтағы ғылыми техникалық дамуы тақырыбына арналды. Биылғы конференция 2 бірдей айтулы күнге орайластырылған. Ол атом энергиясы институтының 60 жылдығы мен ұлттық ядралық орталығы радиациялық қауіпсіздік және экология институтының 25 жылдығы. Елбасының 1991 жылдың 29 тамыз күні шыққан Семей ядралық сынақ полигонының жабылуына қатысты жарлығы Қазақстанның ядрысыз қару саясатының негізін қалап қана қоймай, тәуелсіз мемлекет жағдайындағы терең ғылыми техникалық және экологиялық зерттеулердің жүргізілуіне ықпал етті. Осы себепті бүгінде еліміздің ұлттық ядралық орталығы әлемдік ядралық қауымдастық өкілдерінің басын қосатын бірден бір нысан болып отыр. Осы уақыт аралығында ғалымдар атом энергетикасы мен радиоэкология салаларында белгілі бір нәтижелерге қол жеткізіп, бірқатар ауқымды жобаларды қолға алған. Біз атом станциясы мүмкіндіктерінің техникалық, экономикалық тұрғыда зерттелумен айналысудамыз. Сонымен қатар Ақтаудан Семей полигонына ядролық жанар жағармай тасымалдау бойынша рекордтық жобаны қолға алдық. Бұл ретте жоба аясында 3050 шақырым қашықтықта 300 тоннаға жуық ядролық жанармай тасымалданбақ. Бұл Гиннестің рекордтар кітабына енгізуге болатын бірегей тәжірибе болады. Бірқатар жобалар бойынша орталық ғалымдары Жапония, Франция, Германия сынды әлемге танымал компаниялармен бірлесіп белсенді жұмыс атқаруда. Ұлттық ядролық орталықтың басты бағыттарының бірі термоядролық синтезбен байланысты. Жыл соңында немесе алдағы жылы ғалымдар токамакты іске қосуды жоспарлап отыр. Бұл өз кезегінде адамзатты шексіз арзан энергиямен қамтамасыз етуге бағытталған ИТЕР халықаралық бағдарламасына кіруге мүмкіндік бермек. Биылғы конференция атом энергиясы институтының 60 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр.
отыр. Оның мақсаты атом энергиясын бейбіт жолда қолдану бойынша Қазақстан үкіметінің саясатын ғылыми-техникалық негізде қолдау. Қазірде маңызды жобалардан бөлек институт медициналық мекемелерге қажетті биологиялық тәжірибелерді жүргізу сынды тағы бір қызықты жобаны дамытпақ ниетте. Қазақстанға алғаш рет келіп отырмын. Мұндай конференцияға қатысып отырғаныма ризамын. Себебі біз қоршаған ортаның радио белсенділігін зерттеу жұмыстармен айналысамыз. Сондықтан елдеріңіздегі ядролық сынақтар зардабының әсерін зерттеуге қызығушылық танытып отырмыз. Сіздердің ғалымдарыңызбен бірлесе отырып, қоршаған ортаны зерттеуге қатысты егжей-тегжейлі ақпарат алуға мүмкіндік туып отыр. Соған өте қуаныштымыз. Биыл экология және радиациялық қауіпсіздік институтына 25 жыл толады. Ғалымдардың мәліметінше, бүгінде полигонның 60% жері зерттелген. Жердің радиациядан таза бөлігімен ластанған жерін білуге болады. Қазірде бұл мәселе бойынша институттың жұмысы шетелді ғылыми зерттеу институттарының қызығушылығын тудыруда. Мы проводим эксперименты по изучению влияния. Қазақстан, Ресей мен Жапония мемлекеттеріндегі медициналық университеттер бірлесіп жұмыс істеуде. Біз радио белсенділік сәулесінің биологиялық тіршілік иелеріне әсер етуін зерттейміз. Ол үшін тышқан мен егеуқұйрықтарды пайдаланамыз. Негізгі мақсатымыз жарылыстан кейінгі жағдайды модельдеу. Жарылыс кезіндегі сәулеленуден бөлек әрі қарай радио белсенділік сәулесі жарылыс салдарынан көтерілген шаң арқылы тыныс алу жолдарына өтіп өкпе мен ішек қарынға тараған деген пікір бар. Яғни бұл халықтың радиациялық зақымдануының негізгі себебі болып саналады. Ұлттық ядролық орталық қосымша Америка Құрама Штаттарының ұлттық зертханаларымен ынтымақтастықты дамытуда. Оның ішінде ядролық реакторларды төмен байытылған жанармайға ауыстыру бар. Қазірде реакторлар уранды 90%-дық байыту деңгейінде жұмыс жасауда. Бұл уранды рұқсатсыз пайдалану тұрғысынан қауіпсіз емес. Сондықтан жүргізілген жұмыстардың ядролық қаруды таратпау қауіпсіздігі мәселесіне тікелей қатысы бар. Гүлназ Қаукен, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Ресейдің үздік тауарлары Семейде, қаламызда ішіктер көрмесі өтуде. Мұнда нәзік жандыларға ең сапалы теріден тігілген өнімдер қол жетімді бағамен ұсынылып отыр. Қыркүйектің 11 мен 16 аралығында семейліктер қалалық мәдениет үйіндегі көрмені тамашалап, ұнаған үлгіні сатып алуларына болады. Эталон меха көрмесіне Пятигорск фабрикасында тігілген ең үздік шіктер әкелінген. Мұнда әрбір тұтынушы өзінің талғамына сай өнімді таңдауына болады. Барлығының сапасы жоғары, өзіндік үлгісі бар. Теріден тігілген өнімдер әр алуан. Көрмеге шіктен өзге құндыз кеудешелермен теріден тігілген күртешелер қойылған. В городе Семей мы уже не в первый раз. Семейде осыған дейін де болғанбыз. Тұрғындарды шіктерімізбен қуантайық деп тағы келдік. Бізде құндызбен мутоннан тігілген тондарға таңдау көп. Мұнда классикалық және заманауи үлгілерді табуға болады. Ұйымдастырушылар тарапынан ақшалай есеп айырысқандарға жеңілдік қарастырылған. Ішіктердің ақысын 12 айға дейін бөліп төлеуге болады. Мұнда әрбір тұтынушымен жекелей жұмыс істейді. Кәсіби сатушылар тері өнімдерінің арасынан әркімге үйлесімді үлгіні табуға көмектеседі. Я первый раз тут. Качество очень хорошее. Мен мұнда бірінші рет келдім. Сапасы өте жақсы. Келудегі мақсатым туған күніме ішік алсам деген. Келіп көріңіздер, бағалары қол жетімді. Қызмет көрсету сапасы да жоғары. Барлығын айтып көрсетеді. Көңілім толды. Шубалардың таңдаулары енді мол екен. Келген жарты сағаттан асып кетті таңдап жүргеніме. Бірақ енді сапасы да жақсы, бағасы да жақсы екен. Өте ұнады. Енді бір шуба алайын деп отырмын. Көрмені қалалық мәдениет үйінің екінші қабатында 16 қыркүйекке дейін таңертеңгі сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін тамашалауға болады. Эльмира Жүсінбекқызы, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Эфирде амандықта жүздескенше аман сау болыңыздар.